Кымбатты достар, сіздерді айт мейрамымен құттықтаймын. Сіздерге мерекелік дастархан ұсынамын. Менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Видео жүктегенде сіздерге хабарлама барып тұрады. Видео ұнаса, лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта көп жаңа рецепттермен бөлісіп отырамын. Ең алдымен ерекше нәзік салатын көрсететін боламын. Бұл салат кез келген дастарханның сәнін келтіреді. Ең әуелі суға қайнатылған тауықтың төсетін ұсақтап тураймыз. Піскен жұмыртқаны үккіштен өткіземіз. Грек жаңғағын тураймыз. Консервідегі жүгеріні осылай ситоға қойып, суын сорғытып аламыз. Мен свежий ананасты осылай турадым. Консервідегі ананасты пайдалансаңыздар да болады. Ірімшікті ұсақ үккіштен өткіземіз. Салатқа қосатын барлық ингредиентті турап дайындап алғаннан кейін салатты кольцоның ішінде жинаймыз. Бұл салаттың ерекшелігі ортасы ойық дөңгелек болып ашық болып тұрады. Кольцоның ішіне кез келген зат қойсаңыздар болады. Бұл чипс ыдысының орнына стақан қойсаңыздар да болады. Қақ ортасына осылай қоямыз. Ұсақтап туралған тауықтың төсетін біркелкетіп қойып шығамыз. Майонезді үстіне сеуіп шығамыз. Үккіштен өткізілген жұмыртқамызды қойып шығамыз. Майонезді сеуіп шығамыз. Ананасты қойып шығамыз да бетіне тағы майонез сеуіп шығамыз. Грек жаңғағын қойып, майонез себеміз. Ірімшікті қойып шығамыз. Майонез себеміз. Осы этапта ірімшіктің бетін қасықпен тегістеп жүрсеңіздер болады. Жүгеріні қойып шығамыз. Дастарханға ұсынбас бұрын тоңазытқышқа 1-2 сағатқа қойып алсаңыздар болады. Кольцоны ақырындап алып, чипсидің формасын бір ай отырып аламыз. Бетіне чипсиді қойып шығамыз. Бетіне чипсиді дастарханға ұсынатын кезде қойғандарыңыз жөн, әйтпесе чипсы жұмсарып кетеді. Неге дастарханның өңін беретін ерекше салатымыз дайын, ас болсын. Енді дәмі тіл үйіретін, бисквиті жұп-жұмсақ, кремі оңай дайындалатын трайфл дайындаймыз. Бұл дәмі ауызда еритін десерт. Ең әуелі бисквитін дайындаймыз. 3 жұмыртқаны сәл көпіргенше миксерлейміз. Мен осындай қамыс қантын қостым. Кез келген қант қоссаңыздар болады. Қанты ерігенше жақсылап миксермен араластырамыз. Бөлек ыдысқа какао ұнтағын саламыз. Мен осындай малайзиялық какао қостым. Рахаттың какаосын қоссаңыздар да болады. Сұйық май мен қайнаған су қосып, блендермен еземіз. Массамыз осындай қою болу керек. Бұл какао массасын жұмыртқа массасына қосамыз. Оның үстіне ұн мен қопсытқышты електен өткізіп қосып, астынан үстіне қарай массаны басып алмай араластырамыз. Пергамент төселген табаға қамырымызды құйып, алдын ала қызып тұрған пеште 170 градуста 15-20 минуттай пісіреміз. Өз пешіңіздің ыңғайына қарайсыздар. Бисквит пісті, енді оны суытамыз. Енді сол аралықта кремін дайындаймыз. Құрғақ ыдысымызға салқын кілегейді құйып, миксермен араластырамыз.
Коюлана бастаган кезде кант унтагын косуп аралаштырамыз. Енді оған сүзбелі ірімшік қосып, тағы да араластырып жібереміз. Мінекей трайфлдың кремі дайын. Суыған бисквитті қолмен үгітеміз. Блендерге салып ұсақтасаңыздар да болады. Үгітілген бисквитті трайфл формасына саламыз. Басқа да ыдыстарға салсаңыздар болады. Бисквиттің үстіне банан мен құлпынай қостым. Қоспасаңыздар да болады. Енді бетіне кремімізді жағып шығамыз. Кремді тегістеп шығамыз. Енді мұздатқышқа жарты сағатқа қойып аламыз. Бетіне ганашты құйған кезде крем мен ганаш араласып кетпеуі керек. Ганашын дайындау үшін шоколад пен кілегейді су моншасында немесе микроволновкада ерітіп аламыз. Суыған ганашты мұздатқыштан шыққан трайфлдардың бетіне құйып шығамыз. Трайфлдың бетін қалауыңызша әсемдесеңіз болады. Мен құлпынай, ежемалина мен малина қойдым. Ұсақталған фисташка жаңғағын сеуіп шықтым. Мінекей дәмі тіл үйретін трайфл десертіміз дайын, баршаңызға ас болсын. Енді жұп-жұмсақ үлпілдек бауырсақ дайындаймыз. Ыдысымызға жып-жылы сүтті құйып, оған қант пен аштықыны салып араластырамыз. Бетін ауа өтпейтіндей етіп жауып, көпіршігінше жылы жерге 10-15 минутқа қойып аламыз. Масса көтерілгеннен кейін оған тұз, сұйық май және салқын емес қаймақ қосамыз. Араластырып, ұнды електен өткізіп біртіндеп қосамыз. Ұнды біртіндеп қосамыз. Әр ұнның тығыздығы әртүрлі болғасын біртіндеп қосамыз. Қамыр қолға сәл жабысып жатса, қолдарыңызды майлап алыңыздар. Бетін ауа өтпейтіндей етіп жауып, жылы жерге көтерілгенше қойып қоямыз. Қамыр осылай бір көтерілгеннен кейін қолымызды майлап, қамырды бір басып қайтарып, бетін ауа өтпейтіндей етіп жауып, жылы жерге жақсылап көтерілгенше қойып қоямыз. Мінекей қамырымыз жақсы көтерілді, қолымызды майлап алып, оқтаудың көмегімен жаямыз. Бауырсақты жұқалау етіп жайдым. Жайып болған қамырды кез келген формада кессеңіздер болады. Мен дөңгелек формасында осылай кестім. Майланған тақтайшаның үстіне осылай қамырларды қойып шықтым. Қамырдың бетін жауып, 10-15 минутқа қалдырамыз. Қамыр тағы да көтеріледі. Тағы да көтерілген қамырды қызып тұрған майға екі жағы қызарғанша қуырып аламыз. Мінекей біздің бауырсағымыз дайын, ас болсын достар. Енді біз оңай дайындалатын дәмді тіске басар дайындаймыз. Алдымен пармезан ірімшігін ұсақ үккіштен осылай өткізіп аламыз. Краб таяқшасында үккіштен өткіземіз. Краб таяқшаны ұсақтап туралған қияр мен қызанақты ұсақ үккіштен өткізілген жұмыртқаны ыдысымызға салып, үстіне пармезан ірімшігін қосамыз. Укроп пен петрушканы ұсақтап турап үстіне қосамыз және майонез қосамыз. Бәрін жақсылап араластырамыз.
Араластырған салмамызды осындай чипсының үстіне саламыз. Салманы дастарханға ұсынатын кезде салып шығыңыздар, әйтпесе чипсы жұмсарып кетеді. Бетін өз қалауыңыз бойынша әсемдесеңіз болады. Мен бетін зәйтүн және петрушкамен әсемдеп шықтым. Мінекей біздің өте дәмді тіске басарымыз дайын. Баршаңызға ас болсын. Енді Ташкент шайын демдейміз. Ыдысымызға апельсин тілімін, лимон тілімін, мята жапырағын, науатты саламыз. Көк шай мен қара шайды салып, үстіне қайнап тұрған ыстық су құямыз. 10-15 минутқа бұқтырып, іше берсеңіздер болады. Достар, бүгінгі мерекелік дастархан сіздерге ұнаған болса, видеоны достарыңызға, группаларға поделиться етіп қойсаңыздар болады. Видео ұнаса лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Жаңа видеода кездескенше.